Ну что же, и сейчас со звуком сирены начнется четвертый бой Найза 68. Хазрат Шарипов против Адиля Шакара. Айқасымыз басталды. Екі жауынгердің жастары бір-бірімен шамалас. Және де бұл очень много движений от обоих бойцов. И вот первая завязка. Неплохо попадает Адиль. Еще на руках он быстрее. Плотный удар ногой. Ну, Хазрат не хочет отступать. И тоже все еще стоит в центре клетки. Жесткий лоу-кик от Хазрата. Адиль выцеливает уже. Понимает, что быстрее на руках. Хазрат пытается подключать уже хай-кики. Хазрат қарсасында қарағанда бойшаң, аяқ-қолдар ұзын, сода басымдық ретінде пайдаланғысы келетіні түсінікті. Ой, хорошая опять завязка. О, похоже, травма ноги у Хазрата. И вот выходит на руку, сразу же на армбар. Жесткий слэм. А в кике от Хазрата не дает он обойти его ноги. Видимо, травмировал ногу он, когда наносил удар. Сейчас поймем, когда Хазрат будет вставать. Адиль ему говорит: давай, вставай. И стреляет в него из винтовки в Джейсона. Обратили внимание на ноги Хазрата сейчас. Либо он просто оступился, но было ощущение, что у него травма. Очень яркое начало первого раунда. Менің ойымша, бұл раунд жанкүйерді бірден елең еткізді, өйткені осындай. Опять завязка в стойке. Хазрат пытается привести в партер. Видимо, все-таки нога не очень его хорошо слушается. Адиль в партер идти не хочет совсем. Понимает, что он не так хорош в борьбе. Хазрат Шахар қарсыласын партерге әлсін шақырып көрді. Бірақ Адиль Шарипов бұған қарсы. Ешқандай ықыласы жоқ. Осындай қысқа қашықтықта соққы алмасуда өзінің басымдығын жақсы сезініп тұр. Осындай соққылар, Очередная завязка в стойке. Мы уже поняли примерно картину боя. Хазрат тащит постоянно в свою стихию вниз. Адиль пытается перебить в стойке. Вот сейчас выход возможный на Кимуру. Нет, работает локтями Хазрат достаточно жестко. Адиль наносит удары сверху. И сейчас нужно Хазрату раскрывать все-таки захват ногами гарта, иначе невозможно будет сделать прием отсюда. А Адилю нужно как раз эти ноги обойти. Міне, қазір Хазрат Шахар қайта Адиль Шариповтың қолын өзіне тартуға тырысады. Бұл ауырту тәсілі. Шарипов әзірге басын бұққан қалпы. Бауыр тұстан екінші жоғарғы қабатқа соққы жасап көрді бірнеше мәрте, бірақ көбінесе қолдың сыртымен. Видно, как Хазрат получает удовольствие от этого боя. С каждым ударом локтя он пытается смотреть в камеру, улыбаться, показывать язык. Также он пытался сделать Кимура свип, не получилось. Адиль достаточно плотно сверху находится, но вот все еще не оставляет попыток Хазрат выйти на треугольник, либо на армбар. Но Адиль тоже не так прост. Все-таки любительский рекорд у него очень даже крутой. Одан бөлек Адиль Шариповтың бағана қысқа қашықтықта пиан-кескі соққы алмасқан сәттеде үздік шыққан болатын. Сондықтан да Шахар қауіптенеді Шариповтың осы стратегиялық басымдығынан. Әсіресе орта бойлы өзінің дистанциясын яғни қашықтықты лезде қысқартып алған Шарипов Шахарды бірнеше мәрте таңғалдырып үлгерді. Адиль Шахар много работает по тазу своего соперника, разбивает. Понимает он, что, скорее всего, у Хазрата травма ноги. Думаю, что угловые уже это ему подсказали. Работает по тазу, работает плотно. И все это, может быть, сейчас не так чувствительно, как будет чувствительно уже во втором раунде. Қарсыластың осы санынан қазір тіземен қайта жойқын соққыларды бақтап көруде Шарипов. Ал енді Шахар жартылай осы жанкүйерлерге камераға жұмыстеп жатқан сыңайлы. Әзірге Шариповтың қолын байлады. Болды. Аяқты қосып көрді іске, бірақ бұл қаншалықты нәтижелі болады. Хорошо работают оба. Правильно, рефери не поднимает этот бой в стойку, потому что идет прям активные действия. Их очень много. И до конца первого раунда у нас всего 20 секунд остается.
Екі тараптан да белсенділік бар. Бұл раундта жігіттер осылай партерде аяқтауды жөндеп шешкен екен. 10 секунд. Плотный раунд. Интересно, что с ногой у Хазрата. Сможет ли он себя комфортно чувствовать в клетке во втором раунде. Серик, что думаешь, кому первый раунд достается? Шындығында өте тең дәрежедегі раунд деп есептеуге болады. Біріншіде қысқа қашықтықта соққы алмасу сәтінде де біз Адил Шахардың жақсы нәтижелі жұдырығын жұмсағанын көрдік. Ал енді Шахар болса комбинациялық, яғни аяқпен де қолмен де соққы жасау сәтінде өз діттеген жеріне жеткізе алды. Осындай үздік сәттер қазір аяқ шалына барып құлаған екен. Бұл енді Ой, слушай, вот показали сейчас этот момент, и было ощущение, что перелом ноги все-таки у Хазрата, я не знаю, есть ли он или нет, но нога прям пошатнулась, мне кажется, не под тем углом. Возможно, будет сейчас повтор. Возможно, либо связку он потянул, порвал, либо был перелом действительно какой-то. Буыны ұстамай жатқан болар. Бұған дейін жарақаттың, я болмаса, бұған дейінгі осы спорттық жолдағы енді бәлкім жаттығуда жарақат алды ма екен. Бірақ енді Хазрат Шахардың аяқ алысы әзірге оның өзінде бір шындағы секундантарында қуанта қоймай жатқандығы түсінікті. Ну вот второй раунд начинается. Ребята друг другу высказали респект. Начинается он, кстати, на тех же скоростях, что и первый. Много движений. Пока что мало ударов. Вот сейчас они пойдут. Ну да, вот. Ой-ой-ой, вертушка. Все что угодно. И вот забирает спину Хазрат. И вот теперь посмотрим, как он будет работать сверху. Потому что в первом раунде видели, как сверху работает Адиль. Я қазірінде Хазрат Шахардың қарсыластың арқасына қарай өтіп барып, аяғын байлады. Адил Шариповтың аяғын тіпті жіберетін емес. Мүмкіндік бар сытылып шығып кетуге. Аяққа тұру үшін де талпыныс керек. Әзірге Хазрат Шахар осылай мазалайтын жағымсыз соққылармен Шариповтың тәуекелін тексеріп көруде. Я тұрды аяққа. Не получается удержаться, пытался выйти на Кимуру Хазрат, не вышло, и теперь опять мы видим повторение концовки первого раунда. Я, кстати, не знаю, Серик, смотрел ты или нет Найза Fight Camp Reality, как раз там выступал Хазрат, и он не вылетел, не проигрывал, а просто решил уйти, потому что не хотел уже драться с ребятами, потому что слишком с ними сдружился. И вот что бы было, если бы он не сдружился с ними? Найза реалити аясында біз осы Хазрат Шахар сияқты бірнеше жаңа есімдерді, жаңа кейіпкерлерді таныған болатымыз. Осында енді өзінің бауырбас достасып кеткен жолдастарымен жекпе-жекке шықпаймын деп Хазрат Шахар бас тартқан еді. Бірақ енді бұл спорт, бұл бәсеке. Сондықтан екі достың сегіз бұрышта шығып өзара басынап кім мықтыны анықтауы бүгінгі таңдағы заңдылық. Головой бить запрещено в ММА. Сделали устное замечание Адилю. Если повторятся такие действия, то может получить он желтую карточку. Но думаю, что Адиль все понял с первого раза. Шынтақпен қайта-қайта жауапсыз соққылардың көкесін көрсетіп жатыр енді Хазрат Шахар. Бірақ бұған Адил Шариповтың белсенді беріп жатқан жауап жоқ. Бағана тіземен соққы жасаушы еді, ол да жоқ. Қазір бәлкім шаршады, бәлкім стратегия өзгерді екен. Бірақ партидегі белсенділік бірінші раундқа қарағанда сәл де болса басылған. Енді тізені іске қоса бастады Шарипов. Что-то необычное Хазрат выдумывает в партере. Такое ущемление плеча. Ну, наверное, больше он это делает для того, чтобы просто сбить атаку Адиля, чтобы немножко передохнуть. Но ему нужно оттуда выбираться, потому что все равно для судей есть такое ощущение, что когда человек лежит снизу, то он все равно не в выигрышной позиции. Хотя, не знаю, насколько это правда, но вот бедра прям разбивают сейчас Хазрату. Поднимают. Да, вот к этому, наверное, и шел Хазрат. Енді әлі уақыт бар. Бір жарым минуттан астам раундтың аяқталуына.
Бойшан, Хазрат Шахар, я болмаса Адил Шарипов. Тағда қашықтықты тексеріп көруге жасап жатқан талпыныстар. Аяқтың ұшында ойнақтап жүрген Шахар өзінің соққысын дәл жеткізетін мүмкіндікті саңылауды күтуде. Адил, ой, жақсы, аяқпен Шахар тексеріп көруде. Қарсыласын қорғансын. Ждут друг от друга ошибки, бойцы мало выкидывают руки и ноги, вот ждут какое-то действие, чтобы контрдействие свое преподнести. Вот сейчас завязка в борьбе у нас стойки. И опять Хазрат вот, предпочитает почему-то лежать в гарде, но это, правда, не самая лучшая позиция. Он хорошо отсюда защищается, вяжет, но урон наносит меньше, чем наносит Адиль. Хотя локти у него все-таки злые. Это мы тоже отметим. Хазрат Шахардың тыныс алуда қиындаған сыңайлы өткені жаңа ғана көрдіңіздер таналман. Қан саулап қоя берді. Бұл Адил Шариповтың жасаған соққыларының нәтижесі. Тағда сол сценарий, тағда сол сурет. Думаю, можно поднимать здесь, наверное, уже в стойку. В принципе, конечно, разбивают бедра Хазрату Адиль, но кроме этого ничего особо не делает. И, наверное, 10 секунд до конца раунда. Да, не увидим мы уже здесь стойки, но в любом случае увидим третий раунд в этом прекрасном бою. Раунд соңында Адиль өзінің нәтижелі бірнеше соққысын санасына дәл жеткізді. Ал енді прям видно, с какой болью поднимается Хазрат на ногу. Интересно вот узнать, что все-таки случилось. Менің ойымша ол өзінің бір кеткен қателігін осы шындығында аяғында жарақаты бар сияқты. Өйткені айқасы өте ауырлау, әрі қайта партерге қарсыласын тартуы, осылай екі қолын айқастырып, арасына аяғын салып жасап жатқан әдісі Әділді барынша тырп еткізбей, осында ұстап тұру, осындай соққыларға жол бермеу. Басқа енді Хазрат Шахар бұдан басқа жолды көріп тұрған жоқ. Өзінің 3 тейкдаун. Шахар Адильдің еншісінде. Сейчас мы увидели статистику на наших экранах. По ней Адиль впереди. При этом по статистике по первому раунду вроде был Шахар впереди. Можно, наверное, сказать, что третий решающий. Хотя, возможно, у всех судей и 2-0 в пользу Адиля. Сейчас узнаем. В любом случае, третий раунд обещает быть интересным. Поехали. Бұл раундтың картинасы аяқ астынан өзгеріп сала беруі мүмкін. Быстрые руки у Адиля. Быстрые руки, под них лучше не попадать. Осындай жойқын соққының иесі Адиль. Бұдан әрине жүрексінеді қазір. Ол түсінікті. Қайта қолына жармасы партерге қарай, өз тұңғиығына қарай алып кеткісі келеді осылай. И такой прям явный перевод от Адиля. Хазрат вообще не хочет, мне кажется, защищаться от борьбы. Прям чувствует себя комфортно он в гарде. Возможно, опять же, повторюсь, в очередной раз связано-то с травмой ноги, не знаю. Но, наверное, план на бой у Хазрата не совсем верный в этот раз. Аяғын қарсыласының желкесіне салу арқылы жаңаша бір әдістің шетін шығарып көреді Шахар. Пытается, наверное, на омоплату перейти сейчас Хазрат. И, кстати, довольно близок он. Довольно близок к омоплате. Если мы увидим ее, то очень редкий прием сейчас в ММА. Но нет, не увидим. Жесткий локоть от Хазрата. Закрывает он высокий гард. Скрещивает ноги. Сирек кездесетін әдісті жасау үшін де әрине шеберлік, оңтайлы мүмкіндік керек. Бұған дейінгі, мысалы, болған жекпе-жек Даниял Шарипов пен Аслан Искандеров арасындағы. Даниял өз мүмкіндігін күтті және дегенде жетті. Завязались сейчас в партере бойцы. Я думаю, что тоже можно поднимать их в стойку. Хотим еще немножко посмотреть мы этих быстрых рук от Адиля и хлестких ног от Хазрата. Я думаю, что рефери тоже уже вот прям близок, да, к этому моменту и поднимает в стойку бойцов. 3 минут уақыт бар. Раундтың шешуші сәттері
Тағы да Шарипов өз қашықтығын өлшеді. Соққы жасайтын. О, жақсы. Бірақ енді бірінші раундтарда жылдамдық жоқ. Осы өз арсеналдарындағы барлық мүмкіндікті жігіттер паш етуде. Жанкүйердің алдында тағы да. Бұл жолы тейкдаун тіпті әділдің орындауында болды деп айтуға да тіпті келмейді. Қазір қарсыласты өз партерге қарай тартты. Осы партердің тұңғиығына тартып, сол жерде өз жеңісіне мүмкіндік іздеп көреді Қазір. Өйткені аяқта тұруы бара-бара қиындай түскен сыңайлы. Сол бағана әріптесім айтқан аяқтан алған жарақаты асқынды ма екен? Ол енді айқастан кейін өзі жария ете жатар. Қазір 3 раундтағы көрініс мүлде өзгеретін емес. Знаешь, Серик, у меня сложилось вот такое впечатление, что Хазрату массы не хватает. То есть его, как, не знаю, тростинку постоянно сваливает соперник. И вот есть ощущение, что нужно ему переходить на весовую ниже, потому что, ну, просто не хватает здесь физухи. Вроде и техника хорошая, и удары тоже, но не хватает мощи. Бұл пікірменде келісуге болады. Бірақ енді Әділ Шариповты осы салмақ дәрежесі үшін өте физикалық күш қуаты өте жоғарғы деп айта қоюға келмес. Соққылар жойқын, бойы орташа, өте жинақы. Жауынгер міне тағы да. Да, опять валится Хазрат. Я не знаю, то есть он и не пытается придумать отсюда какой-то интересный... Хазрат тіпті қарсылықтан тұр жаққанда жоқ енді міне. Локти от Адиля, довольно жесткие по челюсти. Еще локти. Начинает забивать уже Адиль своего соперника. Заслуженная остановка. Интересно узнать, что не так с Хазратом, потому что не мог стоять он, просто не мог устоять. В стойке постоянно падал. Возможно, травма, а возможно, не его весовая. Ардақ жанкүйерлер, осындай жақын жеңісімен құттықтаймыз. Әділ Шарипов өзінің кәсіпқой деңгейдегі. При этом определенно Хазрат показал дух воина, Адиль показал высокий уровень. У парня теперь 3-0. Публика его любит. Я думаю, что это хорошее подписание в Лигу Найза. Рядом со мной только что сидел матчмейкер Лиги Найза Жандарбек Исимов. Он куда-то пропал. Хотел у него спросить, увидим ли мы еще Адиля. Я думаю, что стоит, да? Әрине. Енді міне Блайқастың жеңімпазы Адиль Шакар. Адиль Шакар шындығында өзінің... Ladies and gentlemen, referee Manap Kaptiv, hold this in 4 minutes 8 seconds of round number 3. Winner by TKO, fighter of the red corner, Adil Shah.